Қараш айында күн суытып, қар жауып, аяз болатын сәттер өте көп болады. Осы сәтті пайдаланып, балалар өзендер мен көлдерді жағалап, жұқа мұздың үстінде асыр салып ойнауға асығады. Одан бөлек мұзды қойып, балық аулайтын жандардың да қатары артады. Әлде қалың қар жауып, мұз қатпай, қаһарлы қыс келмей, қауіпсіздікті ұмытпаған абзал. Осы тұста аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары өзен көлдерді жағалап, балық аулап, осы маңда жүрген жандарға қауіпсіздік ережелерін сақтап, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырады. Ең басты қазіргі қараша желтоқсан айларында жаңа мұздың бетіне судың бетіне мұз шыға барысымен су өткелдерінен өту және мұздың үстінде балық аулау шаралары мұздың үстінде балық аулау кезінде қауіпсіздік шараларын сақтау болып табылады. Қазіргі кезде ең бірінші талаптардың бірі ол жаңағы мұз өткелдерінен өту үшін жаңағы мұздың қалыңдығы кемінде 10 сантиметр болу керек. Жаппай өту өткелдерінде 25 сантиметр болу керек. Өкінішке орай мұздың тым жұқа болуы салдарынан ойын балаларының қатысуымен түрлі оқыс оқиғалар, қайғылы жағдайлар орын алып жатады. Одан бөлек автокөліктер мен өзен көлдердің үстімен жолды қысқартамыз деп өтетін жандар, көлігімен бірге су астына кетіп қалған жайттар еліміздің әр аймағында орын алғанын жасырын емес. Осындай қайғылы жайттардың алдын алу, түсіндіру жұмыстарын жүргізу үнемі қолға алынуда. Әсіресе өзен жағалай балық аулайтын балықшыларға да аса сақтық қажет. Балықшылардың мұздың үстінде балық аулау кезінде балықшылардың арасындағы қашықтық 10 метрден кем болмау керек. Сондай ақ балық аулау кезінде барлық Бөрлі ауданы қонақтарына және тұрғындарына тағы бір айта кететініміз, балық аулау кезінде осындай қарапайым қауіпсіздік талаптарын сақтауды сұраймыз. Ол жаңағыдай құтқару жилеттерін, сосын жаңағыдай су өткелдері мұздың қалыңдығы 10 сантиметрден кем болған кезде балық аулауды сұраймыз. Сондай ақ судағы жаңағыдай барлық қауіпсіздік талаптарын сақтауыңызды сұраймыз. Мамандардың сөзінше өсімдік өсетін жерлер, бұталары мен қамыстың айналасы, су асты көздері бар жерлер сенімсіз, яғни ол жерлерде мұз жұқа ғана қатады. Мұздың беріктігін көзбен де анықтауға болады екен. Егер мұз көк болса сенімді, ақ болса оның беріктігі екі есе, ал сарғыш болса сенімсіз дегенді білдіреді екен. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы.